16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Еліміздің солтүстік аймақтары көнеден мінәжат орындарына бай өлкелердің бірінен саналады. Тіпті мұнда патшалық Ресей заманында да, кеңес дәуірінде де бұзылмай, қазіргі күнімізге дейін сақталып қалған құлшылық орындары кездеседі. Ал Павлодардағы мәшһүр Жүсіп мешіті тәуелсіз Қазақстанда бой көтерген мінәжат орны. Бұл бағдарламамызда біз мұнаралары көктіреген Павлодар облысындағы орталық мешітін таныстырып өтпекпіз. Қазіргі уақытта осы Павлодар облысындағы мешіттердің саны 90-дан асады. Бұл да бұл үлкен бір жетістік деп біз санаймыз. Өйткені жалпы айтқан кезде енді осы 12 ауданның барлық орталықтарында мешіттеріміз бар. Ең бірінші сонымен қоса осы аудандарымызда да Аллаға шүкір ауыл мешіттерді қазір жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Сонымен бірге олардың арасында әрине намазханалар да бар. Ауылдар аймақтарда жұмыс атқарып жатқан бізге бағынатын. Енді жалпы сіздер білесіздер, біздер негізі енді барлық осы мешіттер, аудандық мешіттер, ауылдық, қалалық, кент мешіттері бәрі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының филиал ретінде тіркелген соң біздер сол діни басқарманың бағыты бойынша бас мүфтінің былай айтқанда жолымен біздер жүрудікке бәріміз жүреміз. Мешіт мекені. Павлодар облыстық мәшһүр Жүсіп мешіті қаланың дәл орталығында орналасқан. Зәулім мешіт Ертістің жағалауына жақын жердегі Тәуелсіздік даңғылы мен Қайырбаев көшелерінің қиылысынан орын тепті. Ол төңірегіндегі өзге ғимараттардың арасынан айшықталып көрінеді. Құлшылық үйі Павлодардағы ең сәулетті ғимараттардың алғашқы ондығына кіреді. Әр жақтан алып қарайтын болсақ, тіптен мына қалаға кіреберіс кезінде жағына мысал ретінде мына темір жолмен келе жатқан уақытта, жаңағыдай автокөлікпен келе жатқан уақытта мына қалаға кіреберісте өзінің мұнаралары көрінеді. Соны байқауға болады. Яғни бұл мешіт Павлодар қаласының дәл ортасында тұр деп айтуға болады. Және де осы орналасқан жер өте сонда жайлы жерде орналасқан. Неліктен? Өйткені бұл жер бұрынғы саябақ болған, қалалық саябақ. Және де бұның жаңағыдай аумағы, территориясы өте үлкен. Адамдардың келіп кетуіне жаңағыдай екі автотұрағы бар. Адамдар жаңағыдай намазға келіп қай уақытта келсін жағдай жасалған. Яғни көлікпен де келуге болады. Жан жақтан мысал ретінде жаңағыдай автобуспен тағы да өзімен жаяу келетін болса, әр жақтан жаңағыдай мешітке келу оңғайлы. Мешіт имамы. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Павлодар облысы бойынша өкілі әрі мәшһүр Жүсіп мешітінің бас имамы Жолдас Қоспақұлы. Ол Мысыр Республикасы Каир қаласы Әл-Асхар Ислам университетін бітірген. Елге оралған соң дін қызметімен қоса Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетінің магистратурасын тәмамдады. Ал 2017 жылдан бастап Алматы қаласы Нұр Мүбәрәк Египет Ислам мәдениеті университетінде PhD докторы атанды. Енді жалпы біздің былай айтқанда мешіттердің саны 90-дан асатын болса, демек қазір уақытта сол жерде жұмыс атқарып жатқан дін мамандарымыз 100-ден асады. Бұлар кімдер? Бұлар имамдар, найб имамдар, ұстаздар, азаншылар соның ішіне, сол сандың ішіне кіреді. Енді жалпы аудандарға қарайтын болсақ, және қалаға қарайтын болсақ, Аллаға шүкір қазір уақытта біздің көп мамандарымыз, бұл ең бірінші осы Алматы қаласында ашылған Нұр-Мүбәрәк Ислам мәдениет университетінің түлектері болып табылады. Осы қазіргі соған былай айтқанда 30-дан аса біздің түлектеріміз осы Павлодар облысына еңбек етіп келе жатыр. Олардың саны, міне Аллаға шүкір, жылдан жылға бітіретін жігіттердің, түлектердің саны осы Нұр-Мүбәрәк Ислам мәдениет университетіне жылдан жылға асып келе жатыр. Біз оларды көбінше осы қала аймағына, наибтыққа, ұстаздыққа, имамшылыққа оларды ұсынып, және біздер жіберіп жатырмыз. Және олар Аллаға шүкір бәрі адалынан қызмет етіп келе жатыр. Екінші біздің түлектеріміз бұл Қазақстан мұсылман діни басқармасына қарасты
медреселердің түлектері. Жалпы айтқан кезде бізде 9 медресе республика бойынша болатын болса, соның біреуі біздің мына Павлодар қаласындағы орналасқан не Абубәкір Сыддық деген медресесі болып табылады. Мешіт сәулеті. Облыс халқы 2001 жылы үлкен қуанышқа бөленді. Тек солтүстік өңір үшін емес, бүкіл Қазақстан бойынша тұрғызылған ең ауқымды және ең сәулетті ғимарат еді бұл. Имандылық үйінің алғашқы іргетасы 1999 жылдың 23 қазанында қаланған болатын. Алла үйі орналасқан алаң 6 гектардан асады. Онда алуан түрлі ағаш өсіріліп, жаз айларында айналасы әр түрлі өсімдіктермен көгалдандырылады. Мешіттің сыртқы қабырғасы 8 қырлы. Ал 4 тарапына орнатылған әр мұнарасының биіктігі 63 метрден. Құлшылық үйінің күмбезі де үлкен, 54 метрге жетеді. Күмбезін айтатын келтіретін болсақ, бұл қазақ халқының мына Күйгіз үйінің шаңырағы дейміз ғой, бас жағында. Соған ұқсатып жасаған исламның үрдістерін алып, сонымен қатар өзіміздің дәстүрлі салт-дәстүрімізге сәйкес салынған мешіттердің бірі деп айтуға болады. Аллаға шүкір айтамыз, ол кезде де жалпы мына халықтың қала былай айтқанда ниеті, ықыласы өте жаңағыдай дінге деген ықылас ниеті өте жақсы болды. Қазіргі алып қарайтын болса, одан да жалпы адамдардың, халықтың, жалпы мұсылмандардың осы дінге деген ықылас ниеті өте жоғары деп айтуға болады. Енді алғашқы беттерде де мысалы біздің мешітіміз жамағатқа толы болатын еді. Қазіргі уақытта тіптен жұма намаздарында және де мына айт намаздарында, үлкен айт, құрбан айт намаздарында тіптен осы Машһур мешітіне жамағат саны сыймай кетеді. Біздің жамағат тәубе көпшілігі дені басы былайша айтқанда жастардан құралып, сабаққа деген, дінге деген құлшыныстары өте биік. Әр күні бұл жерде тұрақты түрде сабақтар ұйымдастырылған, әр уақытта күндіз болсын, кешке болсын, сосын әр намаздың алдында, кешкі намаз, түскі намаздың алдында уағыздар айтылады. Жамағатымыз ұйымшыл, әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырылып, мына спорттық болсын, Құран жарысы болсын, басқа да біздің елге пайдасы тиетін, қоғамға пайдасы тиетін, дінге пайдасы тиетін сондай іс-шаралар ұйымдастырылып жатады. Соған осы жамағатымыз белсенді қатысады. Бес уақыт намазының өзіне мына жамағаттарымыз өте көп келеді. Сондай уағыз тыңдаған кезде, сабақ тыңдаған кезде өте белсендіктерін көріп жатасың. Мешіт ғимараты 3 қабатты. Жалпы ауданы 7240 шаршы метрге жететін Алла үйінің пайдалы алаңы 5320 шаршы метр. Оның ішінде бірінші қабаты 2850 шаршы метрді алып жатыр. Үшінші қабаттағы балконның өзі 660 шаршы метрге жетеді. Мінәжат орнының күмбезі темірден құрастырылып, алюминиймен қапталған. Сабақтар жүргізіледі және жазғы демалыс уақытында мектеп оқушыларына арналған 3 сатылы мектеп және оқушыларына арналған лагерь ұйымдастырылады. Онда жаңа Құран, тәжвид, шариғат негіздерін жайлы сабақтар жүргізіледі. Оған осы еліміздің медреселерінен және Нұр-Мүбарак университетінен шәкірттер келіп сабақ береді. Енді біздің жергілікті жерде Абубәкір Сыддық медресесі жұмыс істеуде. Қазіргі таңда 10 облыстан 45 шәкіртке жуық шәкірт тәлім алуда. Медресені тәмамдаған шәкірттер осы еліміздің түкпір-түкпіріне ауыл мешіттері болсын, аудан мешіттеріне барып қызмет етуде қазіргі таңда. Және әйелдер жамағаты бар. Әйелдерге де осы мешіт бекітілген ұстаздар сабақ береді.
енді Құранды тәжвидпен арабша оқып үйренуді армандайтынымды. Соған альхамдулиллях, былтыр осы Мәшһүр Жүсіп мешітінің діни сауат ашу мектебі курсына келдім. Оқып, екінші жыл болды оқып жатқаныма. Міне, осы сабақ ұнайды оқып жүргеніміз. Осы курста шәкірттер, апайлар бәрімізге, осы бізге берген ұстаздардың сабақтары өте ұнайды. Ұстаздарымыз Қарлығаш ұстаз, Ақерке, Нұрия, Жұлдыз ұстаздар, олар бәр білгендерін бізге өз үйретуде. Сол қазір енді не сүрі аяттарды дұрыстап оқып жүргенімізге қуаныштымыз бәріміз деп. Ер кісілерге арналған негізгі залда 2000 кісі бір мезетте намаз оқи алады. Салмағы 3,5 тонналық 434 шамы бар аспалы шамды дәл осы мешіттен тамашалауға болады. Негізгі залдың тағы бір ерекшелігі, мұндағы күмбез ешбір тіректіз негізде көмкерілген. Сондықтан болар, мешіттің дыбыстық акустикасының жоғары дәрежеде екенін байқаймыз. Бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бекіткен арнайы тақырыптар әр сайын келіп отырады. Бұл тақырыптар түскі уағыз кезінде айтылатын тақырыптар және кешкі сабақ ретінде өтілетін тақырыптар, әртүрлі тақырып, фиқ, ақида, Құран, пайғамбарымыз өмір баяны, ислам тарихы, былайша айтқанда қазіргі елге керек болған, осы жамағатқа керек болған бүкіл тақырыптар қамтылып, сабақтар тұрақты түрде өткізіледі. Соның ішінде Құран бар, күнделікті. Осындай сабақтар ұйымдастырылып, оған алдын ала ақпарат тақтайшасына сабақтардың кестелері ілініп, жәнелігі интернеттен жарияланып, мысалы WhatsApp-тан группаларға жарияланып, осы сабақтардың болатын уақытын айтып отырамыз. Мешіттің тағы бір ерекшелігі де осы. Яғни қоғаммен байланыс бөлімі. Жаһандану заманында озық технологияларды білмесеңіз, сөзіңіз де өтпейді, нәтижеге де жетпейсіз. Масхаб кезет ресми порталын жүргізіп отырған кісілер осы мешіттегі дін мамандары. Біздің сайт жақсы оқылады. 20-30 мыңға дейін адам кіріп оқиды бір күнде. Кезінде 40 мыңға дейін кіріп тұрды. Кей айларда, жазғы айларда адам бір демалысқа, анда мында алысқа, жоққа жол жүріп кететін кезде сәл азаяды. Ол кезде енді 10 мыңның көлемінде жүреді. Әйтпесе орташа есеппен 20-30 мың оқырман біздің сайтқа тұрақты кіріп оқиды. Оны бөлісетін оқырмандар өте көп, бізбен тығыз қатынаста бізден сұрақтар көп қойылып жатады, оқып әртүрлі пікірлер көп жазылып жатады. Әлеуметтік желідегі үлкен-үлкен группалар бар. WhatsApp-та, ВКонтакте, Facebook-та, Instagram-та да, басқа да кейбір үлкен-үлкен группалардың админдерімен доспыз. Облыстың барлық имамдары, осы дін жанашырлары бөліседі, таратады өздерінің группалары арқылы. Біз бір группаға лақтырсақ, олардың өзі туғандарының группасы, достарының группасы дегендер бар. Сол арқылы. Ислам діні және мешіт тарихының мұражайы әрі заманауи кітапхананы да дәл осы Мәшһүр Жүсіп мешітінен жолықтырасыз. Онда осы күнімізге дейін қазақ тілінде басылып шығарылған Құран аудармалары, сан алуан тақырыпта жиналған бірнеше тілдегі кітаптар, сондай-ақ Мәшһүр Жүсіп Көпейұлынан қалған жинақтардың осы күнімізде басылып шыққан нұсқасы сөрелерге қойылған. Аллаға шүкір деп сансыз мақтау айтуымыз керек. Алхамдулла, облысымызда міне жоғарыда айтылған секілді құлшылық етуіне, намаз оқуына барлық басқа міне басқа облыстарға салыстырып бәрі не тұрақты болып келе жатыр. Және біз ойлаймыз, ары қарай да солай болады. Өйткені бұл әрине сол бірліктің, ынтымақтың арқасында болып отырған нәрсе деп біздер айтамыз. Сондықтан да бірлік, ынтымақ болса, бізде Құдай қаласа даму да болады. Бәрі де дұрыс болады. Сондықтан да облыстағы жағдай бәрі тұрақты. Алхамдулла, барлық өз құлшылықтарын жасайды. Имамдардың арасында, жамағаттың арасында бірлік, ынтымақ деген өте тығыз. Діни басқарманың, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бағытына сәйкес біздер әртүрлі жұмыстарды ұйымдастырамыз. Сол жамағат пен имамдардың арасында, халықтың арасында бірлік болсын, ынтымақ болсын. Құрбан айт болады ма, ораза айт болады ма, Наурыз мейрамы болады ма, біздің салт-дәстүрімізге сәйкес келген. Және осы мешіттерде ауызашарлар болсын, әртүрлі рухани шаралар болсын, спорттық шаралар болсын, мәуліт болсын, оны тығыз осы халықпен бірге біздер ұйымдастырып отырамыз. Сайып келгенде
Мәшһүр Жүсіп мешітінің қызметкерлері тек ішкі жұмыстарға ғана емес, облыстағы 99 мешіттің барлығындағы дін насихатының сапасын қадағалап отыр. Күн демей, түн демей, бүкіл ғұмырын дін жолына арнаған мамандарға айтар алғысымыз шексіз. Алла бізді жүректері мешітке байланған пенделерінің қатарынан етсін деп тілейміз.